20 миллионшы қазақстандық дүниеге келген күні облыстық перинаталдық орталықта 13 сәби туды. Олардың 10 ұл, 3-і қыз бала. Бұл бүлдіршіндер халық санағының жаңа миллиондық есебін бастаушылар. Ел тарихын айтарлықтай өзгеріс енгізген аналар мен сәбилердің, облыстық іскер әйелдер кеңесінің мүшелері мен әйелдер ісі жөніндегі комиссияның өкілдері құттықтады. Әдетте перинаталдық орталықтың ішінде ән айтып шулауға тыйым салынады, бірақ халық санын 20 миллионнан асырған аналар үшін бұл тәртіптің сақталмағаны айып болмас. Құттықтап келген облыстық іскер әйелдер кеңесінің мүшелері мен әйелдер ісі жөніндегі комиссия өкілдері аналарға ән жолдап жылы лебіздерін білдірді. Сондай-ақ әр балаға бағалы сыйлық тарту етті. Құтты болсын тойларың, сәтті болсын бойларың. Баршаңызға бақытты, баршаңызға шаттықты тіледім аяй. Еліміздің болашағы біздің ұрпағымыз екені барлығымызға да анық. Бүгінгі күні біз Қазақстан Республикасының 20 миллионыншы тұрғын дүние есігін ашу керемет сәтінің куәгері болып отырмыз. Осынау сәтті пайдалана отырып, іскер әйелдер кеңесі мүшелерінің атынан шын жүректен құттықтаймын. Аналар мен балаларға денсаулықтары мықты болып, Қазақ елі сауатты да дені сау салиқалы ұрпақпен көбейе берсін. 14-ші қараша көкшетаулық Ыбыраевтар әулеті үшін мың есе қуанышты күн болды. Өйткені әулеттің келіні Райхан егіз ұлды дүниеге әкелген. 32 жастағы келіншек бұған дейін 3 баланың анасы болса, енді көп балалы ақжаулықтылар санатына еніп отыр. Жүктілік кезінде егіз екенін білгенде абдырап қалғанында жасырмайды. Бірақ қуанышымыз басым болды, дейді Райхан. Екі ұлдың бір-біріне ұқсайтыны соншалық анасы әзірге ажырата алмайды. Бір-біріне ұқсайды, но ажырата алмаймын. Атын Арлан Алан қойдық. Салмағы 2 кило 800, 2 кило 600, 48-49 бойлар. Үлкен ұлымыз 12-де, екінші қызымыз 11-де, и үшінші қыз 5-те. Жыл басынан бері облыстық перинаталдық орталықта 3405 бүлдіршін туған, оның ішінде 48 егіз, 1 үшем дүниеге келді. Фариза Асылбекова, Дархан Мүжібаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.